أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، жалпы СМС пен талақ беру мәселесі фиқ кітаптарында жазбаша талақ беретін болса, сол талақ түседі ме деген мәселенің тұсында қарастырылады. Енді біз ол мәселеге кіруден алдын, бірінші жалпы бұл талақ деген мәселе өте күрделі мәселе екендігін білуіміз қажет. Бізде өкінішке орай қазіргі таңда көптеген мұсылмандар осы талақ мәселесіне жеңіл қарағандықтан, талақтың себебімен отбасыда проблема болып жатыр. Негізінде Алла Тағала Құран Кәрімде қарап отыратын болсақ, талақты проблемадан шығу жолы етті. Яғни, ері мен әйелінің арасында келіспеушілік болатын болса, Алла Субханала Тағала айтады: «Фаъизуһунна», бірінші оған уағыз айт, түсіндір дейді. Егер ол ешқандай пайдасын бермей жатса, «Уахджуруһунна фил мададжиъ», мысалы төсекте бөлек жату мәселесін қарастыру. Одан кейін ол да болмай жатса, одан басқа тәсілдер, ол да болмай жатса, екі жақтан бағанағы ағайын туысқан, бағанағы төреші адамдар жиналып мәселені қарастыру, одан да басқа бір пайдасы болады деген тәсіл болатын болса, соны қарастырып көру. Осының барлығы пайда бермей, енді ары қарай өмір сүру бірге мүмкін болмай жатса, онда сол проблеманы шешу үшін соңында талақ айтылады. Ал бізде өкінішке орай қазіргі кезде ашуланса талақ айтады. Әйелі бір нәрсені дұрыс істемей қойса, бірден талақ сөзін айтады. Сөйтіп артынан өкінеді де, одан кейін не істеймін енді, әйеліме талақ беріп қойдым, үш талақ айтып қойдым деп, осылайша бастарына өздерінің проблема тауып алып жатады. Сол үшін де жалпы бұл талақ мәселесі ойыншық мәселе емес екендігін, талақ бұл үйге, отбасыға проблема алып келетін мәселе емес, негізінде шариғатта проблемадан шығу жол болып табылады. Біздің мұсылмандар қазіргі таңда дінді дұрыс түсінбегендіктен, немесе дұрыс амалға асырмағандықтан, керісінше талақтың себебімен бастарына проблема тауып алып жатыр. Біз осы нәрсеге қатты көңіл бөлуіміз қажет. Және талақ беруден алдын жалпы жақсылап ойланып, ең соңында осы мәселеге келу қажет. Сол үшін де бізде шариғатта мысалы сүннетке сай талақ деген нәрсе бар. Сүннетке сай талақ бұл әйелдің етеккірі өткеннен кейін таза күндерінде онымен қосылмай тұрып талақ беру қажет, егер талақ беру керек болса. Неге? Себебі егер қосылып қойғаннан кейін талақ берсе, мысалы әйел көтеріп қалған болуы мүмкін. Көтеріп қалса, арасында енді бала пайда болды, ертең бала әкесіз өсу қаупі бар. Сол үшін осы мәселелерін жан жақты қарастырып, соңғы шешім болды, басқа жол жоқ деген кезде талақ айтылады. Ал енді ондай кезде талақты ауызша айтса, ол да талаққа түседі. Немесе егер әйеліне жазбаша сен талақсың деп жазатын болса, онда ғұламаларымыз онымен де талақ түседі дейді. Себебі жалпы бұл қалам, әл-қаламу ахаду лисанайн деген сөз бар. Жалпы қалам бұл адамның екі тілінің бірі болып табылады. Бірі өзінің бір нәрсені аузымен айтуы, екіншісі соны қағаз бетіне түсіруі. Біз сол үшін де мысалы ғұламалардың кітаптарын оқыған кезде пәленше ғалым былай айтты дейміз. Ол жерде оның аузымен айтқан болуы шарт емес. Ол егер қағаз бетіне түсірген болса ойын, пікірін, онда біз оның сөзі деп сол адамға телейміз. Сол секілді егер СМС пен талақ деп жазатын болса, сен талақсың деп, онда талақ түседі. Бірақ біз қазір айтқандай, бұл мәселе соңғы мәселе ретінде қарастырылу керек, және одан кейін талақты сол шариғатқа сай етіп, өзіне әйелдің естіртіп, бір рет қана талақ деген сөзді айтқан дұрыс. Себебі ертең ажырап кеткеннен кейін екі жақта түсініп қайтадан қосылмақшы болып жатса, онда қосылуға мүмкіндік қалдыру керек. Ал егер бірден мысалы үш талақ айтып жіберетін болса, онда бұл мүмкіндік қалмай қалады.